Бөрлі аудандық мектептен жұмыс орталығының педагог мамандары мен тәрбиеленушілері республикалық халықаралық байқауларға үнемі қатысып, өздерін шыңдап отырады. Республикалық жеті өнер байқауынан топ жарған орталық тәрбиеленушілері Алматы қаласында халықаралық өнер фестиваліне жолдама алып, үлкен жеңіспен оралды. Жеті өнер республикалық байқаудан жүлделі бас жүлде алып, біздер халықаралық жеті өнер шығармашылық фестиваліне қатысып келдік. Оған біздің мектептен тұшымыз орталығын төрт тәрбиеленуші қатысты, яғни бейнелі өнер үйірмесінің тәрбиеленушілері Сайын Райымбек және Ұзақбай Сабина, қолөнер үйірмесінің тәрбиеленушісі Саматова Аружан, және де тағы да бір ерекше номинация, яғни отбасылық өнер номинациясы бойынша Куанбаева Жанар және Ғабит Балнұр қатысып келді. Осы тәрбиеленушілер қатысып, қанжамыз майланып келді десек болады. Яғни бейнелі өнер үйірмесінің тәрбиеленушілері Сайын Райымбек пен Ұзақбай Сабина жүлделі бірінші орын және екінші орын иеленді. Ал қолөнер байқауы бойынша Саматова Аружан бас жүлдені жеңіп алды. Өнерлі отбасы номинациясы бойынша да бас жүлдеге ие болды. Сәндік қолданбалы өнер және бейнелеу өнері аталымдары бойынша өнер көрсетіп келген тәрбиеленуші балғындардың ұстаздары Жанар Талғатқызы мен Рустам Ғаппасұлы. Балалар байқаудың әрі тартысты, әрі қызықты өткенін айтып отыр. Осы жеті өнер үшінші республикалық фестиваль конкурсында мен жүлделі орынға ие болдым, яғни бас жүлдені. Сол фестиваль конкурстан мен жолдама ұтып алдым, үшінші халықаралық жеті өнер халықаралық фестиваль конкурсына, және сол Алматыда өткен конкурстанда мен жүлделі гран-при иегері атандым. Мен сәндік қолданбалы өнер үйірмесіне қатысамын. Осы Алматы қаласында өткен жеті өнер сайысына қатыстым. Біз анам екеуміз жұмыс жасадық. Алматыда өткен халықаралық балалар мен жастар фестивалі байқауында еліміздің барлық облыстарымен қатар көршілес елдердің де өнерлі жастары бақ сынаған екен. Байқауға қатысушы жандар өздерінің жұмыстарын апарып, және оларды қазылар алдында қорғап шығу керек болатын. Осы жеті өнер байқауынан келдік. Осы жеті өнер байқауында көптеген оқушылар барды. Соның ішінен мен осы жеті өнер байқауынан бейнелі өнер артынан бардым. Сол бейнелі өнерінен мен бірінші орын иегері болдым. Осы бейнелі өнер және де қол өнер балдар өте көп болды. Мен осы үшінші халықаралық жеті өнер фестиваль конкурсіне барып келдім. Оған мен үш жұмыс апардым. Олар шпаклевка гипспен орындалған. Ең бастысы, негізгісі ол біздің қазақ еліміздің брендтерімен бейнеленген болатын. Оның алдында мен аудандық, облыстық, республикалық дәрежедегі жарыстарға қатысқан болатынмын. Осы халықаралыққа бірінші рет қатыстым. Жұмыстарын көрдім, өзімнің қарсыластарым суреттері де жақсы болды, адамдары қатысушыларымыз көп болды, қатысушылар көп. Орталық шәкірттері өздерін байқауға дайындап, үнемі қолдап отыратын ұстаздары мен ата-аналарына алғыстарын білдірді. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы.